Түркістан облысы, Төле би ауданы, Ленгер қаласы. Номер 3 Патшайым Тәжібаева атындағы жалпы орта мектеп. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Чиналиева Тоғжан Бауыржановна. Пән қазақ тілі мен әдебиеті 9-шы сынып. Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі қазақ тілі сабағын бастаймыз. 10-шы бөлім Алаш идеясы мен қайраткерлері. Дидахмет Әшімхан, 5 арыс. Сабақтың тақырыбы 5 арыс. Бүгінгі сабаққа берілген оқу мақсаттары: қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерден қорытынды жасау, өз көзқарасын білдіру, коммуникативтік жағдаятқа сай сөйлеу, тіліндегі интонация, кідіріс, логикалық екпіннің мәнін түсініп, өз ойын жеткізу. Сабаққа берілген сабақ мақсаттары: коммуникативтік жағдаятқа сай сөйлеу, тілдегі интонация, кідіріс, логикалық екпіннің мәнін түсінеді, өз ойын жеткізеді. Қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерден қорытынды жасайды, өз көзқарасын білдіреді. Ал енді сабақтың мақсаты түсінікті болса, жаңа сөздермен танысамыз. Тұтқын, пленник, зорлық, насилие, жазала, наказать, қатыгез, жестокий. Балалар, өткен сабақты қайталау барысында және бүгінгі сабақтың тақырыбын ашу үшін мен сендерге сұрақтар қоямын. Ой түрткі әдісі. 20 ғасырдың басында дербес ел болу мәселесін көтерген алаш қайраткерлері кімдер еді? Олардың мақсаты қандай болды? Әрине балалар, ол қазақтың 5 арысы. 5 арыс деген атпен ел есіне қалған ақын жазушыларымыздың қазақ әдебиетіне алар орны зор. Бірі тұңғыш қазақ әліпбиін жасаса, енді бірі тұңғыш қазақ романын жазып шықты. Одан да басқа артына мол мұра қалдырып кеткен арыстарымыздың елеулі еңбектері ұлан ғайыр. Балалар, енді әр қайсысымен жеке-жеке танысамыз. Ахмет Байтұрсынов 1873-1938 жылдар аралығында өмір сүрді. Қазақ тілі білімінің іргетасын қалаушы, ірі ғалым, ағартушы педагог, сөз құдіретін танытқан танымал ақын. Қазақ баспасөз тілінің ұлттық үлгісін көрсеткен талантты публицист. Туған халқының рухани дүниесін көтеруге көп күш жұмсаған мәдениет қайраткері. Келесі, Шәкәрім Құдайбердіұлы 1858-1931 жылдар аралығында өмір сүрген. Шәкәрім Шығыс Қазақстан облысы, Абай ауданы, Шығыс бөктерінде 1858 жылы 11 шілдеде дүниеге келген. Атасы Құнанбайдың соңынан, ағасы Абайдың тәлім-тәрбиесін алады. Өмір, сәнқойлар, ызақорлар, құмарлық, қалжыңбас, тойымсыз нәпсі сияқты дидактикалық өлең жырларында боямалы, ажарлы, жасанды мінез бен жағымсыз қылықты сынға алады. Келесі ақын жазушымыз Мағжан Жұмабаев 1893-1938 жылдар аралығында өмір сүрген ақын. Қазақ әдебиетінің көгіндегі 20 ғасырдың басында жарқырай жанған жарық жұлдыздардың бірі. Текті ақыны. Туған жері Солтүстік Қазақстан облысы, Булаев ауданы. Мағжан эпик ақын. Оның қаламынан Батыр Баян, Қорқыт, Жүсіпхан сияқты поэмалар туған. Батыр Баян поэмасында өзінің халқына, алашына деген суымас перзенттік жүрегінің ыстық сезімін өлең өрнегіне шынайылықпен түсірген. Халқымыздың сондай ер жүрек перзенттерінің бірі Батыр Баян. Батыр Баян поэмасы алашым деп еңіреп, майданда жолбарыстай ерлік көрсеткен осы әруақты көкжал батырға арналған.
Келесі ақыны жазушымыз Жүсіпбек Аймауытов. 1889-1931 жылдар аралығында қазақтың көрнекті жазушысы, қазақ әдебиетін қалыптастырушылардың бірі. Туып өскен жері Павлодар облысының Баянауыл ауданына қарасты бұрынғы Қызылту, қазіргі Жүсіпбек Аймауытов ауылы. Әкесі Аймауыт кедей болғанмен, арғы-аталары Дәндебай мен Қуан атақ абыройлы, бай, ел арасында білікті кісілер екен. Жүсіпбек жастайынан арабша хат танып, оқып үйренген. 1907 жылдан бастап Баянауылдағы орысша қазақша 2 класстық мектебінде, Керекудегі қазыналық ауыл шаруашылық мектебінде, Керекудегі 2 класстық орыс қазақ мектебінде тиіп қашып оқиды. Bir жағынан бала оқытып қаражат табады. 1911-1914 жылдар аралығында ауылда мұғалім болып жұмыс істейді. 1914 жылдан бастап Семейдегі оқытушылар семинариясына қабылданады. Келесі ақын жазушымыз Міржақып Дулатов. 1885-1935 жылдар аралығында өмір сүрді. Қазақтың аса көрнекті ағартушысы, қоғам қайраткері, ақын, жазушы, жалынды көсемсөз шебері. Туған жері бұрынғы Торғай уезінің Сарықопа болысының 3-ші ауылы. Әкесі Дулат аймағына аты шыққан шебер кісі болған. Ер-тұрман жасап, етік, мәсі тіккен. Шешесі Дәмеш ойын-тойдың базары әнші кісі болған. Міржақып анасының 2 жасынан, әкесінен 12 жасында айырылып қалады. Ағасы Асқардың қолында тәрбиеленеді. Асқар әкесі Дулаттың, Міржақыптың оқып, білімді азамат болып, өсуін армандаған тілегіне сай, інісінің оқуын әрі жалғап, білім алуына ерекше көңіл бөледі. Ал балдар, мен сендерге 5 арысты жеке-жеке таныстырып өттім. Енді балдар, біз оқулық бойынша тапсырмалар орындаймыз. Бірінші оқу тапсырмасы. Әр түрлі дерек көздерге сүйеніп, бәйтерек, алып, арыс сөздерінің анықтамасын жазыңдар. Дескриптор. Анықтаманы жазасыңдар, дерек көздерге сүйенесіңдер. Балалар, оқулықта берілген мәтінмен танысамыз. Екінші тапсырма. Мәтінді оқып, қорытындылап, өз көзқарасымызды білдіреміз. Мен қазір сендерге осы мәтінді оқып таныстырамын. Кеңес өкіметі орнағаннан кейін Алаш партиясы мен Алашорда үкіметінің мүшелеріне бүкіл одақтық орталық атқару комитетінің 1919 жылы 4 сәуірдегі және 1920 жылдағы 15 көкектегі қаулылармен кешірім жарияланып, белді мүшелері үкімет қызметіне тартылған еді. Алайда 1922 жылдан бастап Алашордағылары үкімет пен партия тарапына қудалау, тұтқындау, жазалау саясаты орын алды. Бұл туралы академик Манаш Қозыбаев Совет өкіметі сөзінде тұрмады, 200-лік жасады. Кешірім тек қана қағаз жүзінде болды. Азамат соғысы біте сала, көп кешікпей Алаш азаматтарын қуғын-сүргінге салу басталды деп жазды. Ал академик Кеңес Нұрпейіс, Кеңес өкіметі әр қырынан танылған, білімде де талантты Алашорда қайраткерлерін азамат соғысы жеңіске жеткеннен кейін тарих сахнасынан кетіруге тырысты. Алдау мен арбау әдісін, қару жұмсап күштеу, абақтыға қамау, қатыгездік жасау, зорлық көрсету, өмірмен аластату болды. Алаш қайраткерлерінің ұлтшылдар мен жікшілдер атандырып қуғындай бастады деп тұжырым жасаған еді. Енді балдар осы мәтінді тағы да дескрипторына назар аударып, мәтінді оқып қорытындылаңдар. Өз көзқарастарыңды білдіруді ұмытпаңдар. Балалар, мәтінді қаншалықты түсіндік, сол бойынша
Мәтіндегі ақпараттарды дұрыс-бұрысын тексеру барысында өзіңді тексер әдісі. Яғни сендер бұл жерде қай ақпарат дұрыс, қай ақпарат бұрыс екенін анықтайсыңдар. 1922 жылдан бастап Алашордағылар үкімет пен партия тарапынан қудалау, тұтқындау, жазалау саясаты орын алды. Академик Кеңес Нұрпейіс Алашорда қайраткерлерін азамат соғысы жеңіске жеткеннен кейін тарих сахнасынан кетіруге тырыспады. Басты саясат оларды Қазақстанның қоғамдық саяси өмірінен алыстату болды. Алаш қайраткерлерін ұлтшылдар мен жікшілдер атандырып қуғындай бастады. 1919 жылы 4 сәуірден және 1920 жылғы 15 сәуірдегі қаулылармен кешірім жарияланып, үкімет қызметіне тартылмаған еді. Ал балдар, енді қаншалықты бұрыс екенін назар салып, мұқият қараңдар. Жарайсыңдар балдар. Келесі. Балалар, бүгінгі сабақта қаншалықты түсіндік, қаншалықты ұғынғанымыз жайлы сабақты қорытындылаймыз. Сол себепті сендерге серпілген сауал әдісі арқылы сұрақтар беремін. 5 арыс деген атаққа ие болған зиялыларды атаңыз. Қазақ тіл біліміне іргетасын қалаушы кім? Қалқаман Мамыр дастанының авторы кім? Батыр-баян поэмасының авторы кім? Жүсіпбек Аймауытов 1911-1914 жылдар аралығында қандай қызмет атқарды? Ал енді балдар, қаншалықты дұрыс жауап бердік? Дұрыс жауабымызды тексерейік. Әрине балалар, 5 арыс деген атқа ие болған ақын жазушыларымыз Міржақып Дулатов, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев, Ахмет Байтұрсынов. Қазақ тіл білімінің іргетасын қалаушы Ахмет Байтұрсынов. Батыр-баян поэманың авторы Мағжан Жұмабаев. Қалқаман Мамыр дастанының авторы Шәкәрім Құдайбердіұлы. Жүсіпбек Аймауытов 1911-1914 жылдар аралығында ауылда мұғалім болып жұмыс атқарды. Енді балдар, бүгінгі сабақты қалай түсінгендеріңді бас бармақ тәсілі арқылы маған кері байланыс жіберуді ұмытпаңдар. Яғни, барлығын түсіндім, енді түсініп келемін, түсінбедім. Сендерге арналған оқу тапсырмасы. Балалар, сендер маған Алаштың 5 арысы тақырыбына эссе жазасыңдар. Бағалау критерийі. Қосымша ақпарат көздерінен алынған мәліметтерді қорытынды жасап, өз көзқарастарыңды білдіріңдер. Дескрипторы эссе құрылымын сақтап жазыңдар. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, сау болыңыздар.